Әкім ауыстыруды тоқтатыңыздар. Ордабасы ауданының халқы жыл сайын әкім ауысып, жаңа басшыдан не сұрарымызды білмейміз деп реніш білдірді. Өз кезегінде жұмыс істеуге келдік деген әкім Нұрбек Бақтыбайұлы Аққойлы ауылын аралап, тұралап қалған мәселелермен танысты. Ордабасы ауданының әкімі қызметіне кіріскен Нұрбек Бадырақов тұрғындардың тұрмысымен танысып, мәселесін білу мақсатында Аққойлы ауылына ат басын бұрды. Алдымен жергілікті халықтың 30 жыл сарыла күтіп, жақында кілтін алайын деп жатқан 100 орындық білім ұясына келді. Жоспар бойынша жыл соңында аяқталатын ғимаратты тұрғызуға еш кедергі жоқ. Аудан әкімі 47 жұмыс күші тартылған құрылысты тағы да қарқындату керек деп тапсырма берді. Аядай мектепке тығылып қала берді көрші ауылға қатынап оқуға мәжбүр болған ауыл балаларына тезірек қуаныш сыйлаймыз деген мердігер мекеме жұмыс барысын түсіндірді. Бұл құрылысты нысанды біз 2021 жылы күз айында жеңімпазды күтіп алғанбыз. Бұл кісі ауысымды нысан болғаннан кейінгі содан былтырғы биылғы 2022 жылы басталған 2022 жылы май айында финансирование қайтадан басталды. Айтқанда жұмыстар жақсы жүріп жатыр. Бұның ең бізге тапсырым беруші адам облыстық құрылыс басқармасы. Материалым жетіп жатыр. Осы таңда мінекі көріп отырсыздар. 50 адам жұмыс істеп жатыр. Ал біздің тізбе бойынша өтетін күніміз осы жылдың 90-ына дейін өтуі керек. Біз оған да қарамастан қараша айына тапсырып келеміз. Жұмыс қазіргі де барлық құрылыс материалдары жетіп жатыр. Адамдар жеткілікті. Ауыл тұрғындарына медициналық көмек көрсетіп, емдейтін фельдшерлік акушерлік пункттің құрылысы 4 жылға жуық уақыттан бері қауқарсыз болып келген еді. Сақалды құрылысқа айналған фельдшерлік акушерлік пункте күздің алғашқы айында қолданысқа берілмек. А мынау где-то осы айдың аяғында біреміз сатып алды. Ол жақта уже қазір. Жерден құрал жабдығымен ба? Иә. Барлығы. Алып қойғастыр ма құрал жабдығы? Жоқ, заказ беріп қойдым бірінші. Қашан келеді? Бізге жақында келеді. Айдың аяғында? Иә. Көкшетауда? Иә. Осы ретте айтып өтсек, Аққойлы ауылындағы актуалды мектеп пен фельдшерлік акушерлік пункт мәселесін шешіп, істі ілгерілетуде Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Дулат Әбіштің де еңбегі бар. Әкім аралауына қайта оралсақ, бітер іспен танысқан Нұрбек Бақтыбайұлы ауыл азаматтарымен ашық әңгімелесіп, шешімін таппай келе жатқан жағдайларды ортаға салуын өтінді. Қызметіне кіріскен басшыға сәттілік тілеген халық мәселеге көшті. Жылға жетпей жаңа әкім келеді. Қозғалған тақырыптар тасада қалады деп ренішті білдірді. Жаңа сіз келдіңіз, рахмет, құтты болсын қадамыңыз. Біздің ауданның халқы жалпы, ауданның халқы, біздің облыс басшыларына, жаңа сіз айтқан президенттің әкімшілік басшылығына қапа, аудан халық. Оны былай білгеніңіз келсе, жаңағы сіздік пока ешкім танымай тұрғанда халықтың ішін аралап көп жүретін жерлерде пікір тыңдасаңыз білесіз қалай не айтып жатқанын. Еңбегіңіз жансын, өсе беріңіз, өсе беріңіз. Облыстың әкімі болып қалсаңыз ертең құда қаласа болыңыз, тілектеспіз. Ауданның әкімдерін ауыстыруды тоқтатыңызшы жаным. Не сұрайсың мына 20 әкімнен? 30 жылда болған не сұраймыз одан? Уәде береді, уәде. Не істейсің деп барғанда жоқ өз орнында. Жақсы. Өзіңізде болсын осы мәселе. Жол мәселесі, жарық мәселесі, мына кереатқан мына қысқы мынау мәселе мынау жылу мәселесін де қолғасаң. Мынау халықпен араласып тұрсаң, өркенің өседі. Ары қарай тірлігің де алға басады. Бұл мәселеге енді өзіңіз нүктесін қоясыз. Қадағалауды, жол мәселесінде жер де жетеді, ел де жетеді. Кеусек кең. Ешқандай сыностың керегі жоқ. Бір жерден бірдеңені қозғатпаймыз. Кірісу керек. Жұмыс істеу керек. Ауыз судың әлегі біткен, дегенмен көгілдір отынға қолы жетпей келеді. Аудан орталығының іргесінде орналассақ та өркениеттен кеш келеміз деп, тұрғындар осы және өзге де мәселені қолға алуын сұрады. Біз қанша жақын болсақ та ауданға, осы ең соңында бізге келеді осындай бір нәрселер жаңағы жаңалықта. Yeah, газға көбірек не беріңіз? Газға енді барлық күшімізді саламыз. Кездесуде сондай-ақ тарихы терең, бірақ құпиясы ашылмай, қапыда келе жатқан Ишан базар мешіті де назардан тыс қалмады. 16 жылдан бері реставрация жұмысын көрмеген 19-шы ғасыр жәдігері құлаудың алдында тұр. Халықпен кездесіп, бірлі жарым мәселемен танысқан әкім айдың соңында тағы да келіп, оң шешілген істерді баяндаймын деді. Сонымен Ордабасы ауданының әкімі Аққойлының қай мәселелерін назарға алды. Аққойлы ауылындағы жаңа көріп өткендей, осы күз айында мектеп, 200 орындық мектеп, фельдшерлік акушерлік орталық,
insanlar odan ki mina ağız su meselesi toplumun bitetin bulup odan ki yakın arada gazir tapsırma verildik. Ağıl ardagerlerimen ağıl akını akıldasıp jarıktandırı meselesini kötürüp otur. Onun kını 15 milyon tenge eken. Yani bulay qarap turganda şeşiletin mesele. Sonuçtan osu meseledi de biz gazir birinci kezekte faktorlamağa koyup жылдың соңына дейін осылардың бәрін шешеміз деп ойлаймын. Одан кейінгі мәселе мына үлкен жәдігерлік нысанды қазір аралап шықтық. Осы бойынша да алдағы уақытта мәдениет министрлігімен бірлесіп реставрация жасау жөнінде бір шараларды бастайтын боламыз. Арайлы Мәпсағат, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.